Әли мен Ая. Өсегім, келе ғой, кел. Оппа! Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Тоқтай тұр. Қандай әдемі. Анан қара. Міне, екеу. Тағы. Міне, үшеу. Төртеу болды. Әже, мынаған қараңызшы. Қандай әдемі тастар, иә? Иә, әдемі екен. Қанекей. Ая, не қызықтап тұрсың? Көрсетші. Мынадай әдемі тастар жинап алдым. Қарашы, әдемі емес пе? Иә, әдемі екен. Бұларды қайдан алдың? Тауып алдым, теріп алдым. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Тауып алдым? Айналайын. Әне, мен де таптым. Міне, Бесеу, бес тас болды. Ала ғой, Ая. Бес тас деймісің, Аятай? Иә, әже, біреу, екеу, үшеу, төртеу. Міне, бесеу болды. Бес тас? Біз бала кезімізде бес тас ойын ойнайтынбыз. Ойын? Ол бір қызық ойын еді. Әже, ойын дейсіз бе? Бізге үйретіңізші. Үйретіңізші, әже. Жарайды, құлындарым, қазір үйретемін. Алақай. Төсенішті жерге жаямыз. Кел, жайғасып отырайық. Аятай, тастарды маған бере ғой. Қане, бес тас ойыны бірнеше сатыдан тұрады. Оны бір қолмен ойнайды. Бірінші бірлік. Ойыншы бес тасты жерге шашады. Мынау қақпа тас. Бұл тасты бір қолмен аспанға лақтырады. Жердегі біреуін көтеріп, лақтырған тасты жерге түсірмей қайта тосып алу керек. Әже, керемет, қандай қызық. Қалғандарын да осылай бір-бірлеп жерден көтереді. Қане, міне былай. Енді екілік. Бұл жолы жерден екі тасты көтереді. Әже, мен де ойнайыншы. Аха, Аятай, ойнау ережесін түсіндіріп болайын. Содан соң әлі екеуің ойнайсыңдар. Әзірге мұқият қарап, есте сақтап алыңдар. Жарайды, әже. Енді үштік. Үш тасты бірге бір рет, жеке тасты екінші рет жерден көтереді. Үш тасты бірге, бір тасты жеке көтереді екен. Ал енді төрттік. Төрт тасты бірге көтеру керек. Хүп, міне былай. Тастарды түсіріп алған немесе шартты орындай алмаған ойыншы келген сатысында тоқтайды. Ойынды келесі кезектегі ойыншы жалғастырады. Түсіндік пе? Иә, иә, әже, түсіндік. Ендеше ойнай қойыңдар. Мен бірінші, әже. Жарайды, бастай ғой. Мынау қақпа тас. Әже, дұрыс па? Дұрыс, дұрыс, балапаным. Бастай ғой. Бірінші бір-бір тастан. Жарайсың. Алақай, қақтым. Көрдіңіздер ме? О, жарайсың, Ая. Жарайсың. Әже, ұстай алмадым. Ренжіме, Аятай, кезекті Әлиге бер. Әлі-ақ үйреніп аласың. Ренжімей, мұқият бол. Жарайды. Қазір бірлік қой. Иә, бірлік. Бірлік. Хоп, міне. Хоп, мінекей. Жарайсың, Әли аға, мықтысың. Жарайсың, балапаным. Енді өздерің ойнай беріңдер. Мен барайын. Рахмет, әже, рахмет сізге. Ая, қара, екінші саты, екілік. Екілік. Хоп. Әли, бұл ненің даусы? Қайдан шығады? Қандай әдемі. Ана жақтан шығып тұр. Кеттік, көрейік. Кеттік, Ая. Қандай әдемі дыбыс. Қазір көреміз. Сәлем, балалар. Сәлем, Бибі. Сәлем. Әли, Ая, таңғалып тұрсыңдар ма? Иә, керемет әуен. Бұл қара торғай деген құс. Бұл әуенді тыңдай бергің келеді. Бибі, біз ол құсты ұстап алайықшы. Сосын ол бізге үнемі ән салып тұрады үйде. Жоқ, Әли, олай болмайды. Құстар табиғатта емін еркін ұшып жүрулері керек. Олардың табиғатта атқаратын қызметтері көп. Қызметтері? Иә, Әли. Олар ән сала сайрап, адам жанын рахатқа бөлейді. Сонымен қатар ағаштарды неше түрлі құрттардан қорғайды, тазалайды. Қызық. Шыр-шыр еткен торғайды, қорғамасаң болмайды. Кіп-кішкентай торғайлар ағаштарды қорғайды. Таспен атып торғайды, ұя бұзған оңбайды. Құс өкпелеп кетеді, бақшамызға қонбайды. Құс өкпелеп кетеді, бақшамызға қонбайды. Балапандарым менің. Ата, қара торғайдың сайраған даусын естіп тұрсыз ба? Әрине естіп тұрмын. Бота, сен ше естіп тұрмысың? Иә. Ата, ол ұшып кетпес пе екен? Шіркін, осылай ән салып тұра берсе ғой. Иә. Олар кетпесін десек, біз оларға ұя жасап берейік. Ұя? Ұя жасасақ, кете қоймас бұл жерден. Маған жәрдем бересіңдер ме? Әрине жәрдем береміз, ата. Алақай, ұя жасаймыз. Алақай. Ой, айна. Ұя жасаймыз. Ендеше жүре қойыңдар. Осы тақтайдан жасаймыз. Оп, Али, ана араны алып берші маған. Ата, мінекей. Балғаны бере қой. Балға. Енді шеге бере қой. Ата, міне шеге. Бәрекелді. Мінекей. Шеге. Міне. Міне балаларым, ұя да дайын болды. Қандай әдемі. Ата, ұяны қайда орнатамыз? Ұяны әрине ағашқа орнатамыз. Жүріңдер, орнатайық. Ұя ағашқа орнатамыз. Ұя кеттік. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Кел достарым, келіңдер, қоныңдар талқайыңға. Тамашалап көріңдер, дайын ұя жайында. Сайра құсым ұялма, отырып ап ұяңда. Болшы менің жанымда, қанат қақпай қиянға. Болшы менің жанымда, қанат қақпай қиянға. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Қарашы, қандай әдемі ұя. Иә, құстар да келді. Анау қара құстар келді. Ой, алтындарым, оу. Тыңдаңыздаршы, құстар қуанып жатқан сияқты. Естимісіз, ата? Әрине естіп тұрмын, балам. Әли, сен де естіп тұрмысың? Құстар да қуана біледі. Иә, ата, олар біздің досымыз. Иә, достарымыз. Олар сондай әдемі сайрайды.